Всем привет! Республиканский турнир игры «Я чемпион» на ваших экранах. И третья пара команд будет биться за место под солнцем четвертьфинала. Армысыздар, армысыздар, және де бармысыздар, құрметті спортсүйер қауым. Біз бүгін сіздермен бірге ширек финалға өтетін үшінші команданы анықтайтын боламыз. Дәл қазір 1-8 финалда Ақтөбе облысының Ақберенмен Батыс Қазақстан облысынан келіп отырған жайық командаларының жолдары түйісетін болады. Дорогие телезрители, встречайте команда Ақберен! Мектеп жылы сайыс болды, сосын аудандық болды, сосын былтыр апрель айында, сәуір айында, яғни облыстық кезең болды. Бұл кезде бұндай инвентарлар, құралдар болған жоқ та, бірақ эстафеталық сайыстар болды. Сол кезде командамыз бас жүлден жеңіп алды. Их соперник команда «Жайық». Кто чемпион? Осы Петропавлға келгеннен кейін бағдарламамен таныстық, бағдарламада өте қызықты, жақсы. Мына соның ішінде мына дөңгелек прыгалкамен секіру дейтін, ол өте оқушыларға қызықты, мәнізді болып кетті. Сол бізге өте жақсы. Команда Ақберен, город Ақтөбе. Их соперник – команда «Жайық», Западно-Казахстанская область. Ну и куда же мы без бригады арбитров? Главный судья соревнований Михаил Дедов. Судьи на площадке – Ольга Потошкина, Константин Шалькин, Мейрамбек Утенов, Ксения Шалькина. Капитаны. Для начала надо разыграть беговые дорожки. Орел, ближняя дорожка, Орешка, дальняя. Орел, ближняя дорожка. Фотографируемся. Заметно, что настрой у команд боевой. Совсем скоро юные спортсмены начнут состязания, да им уже не терпится броситься в борьбу. Руки побежали. Давай, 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 давай. Камон, камон. Вперед, Алга. Давай, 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 давай. И я чемпион. Біздің команда 100% дайын. Біз өте жақсы дайындалдық. Дайынбыз, команда өзімізге сеніндеміз, бірінші орын аламыз деп келіп тұр. Ауыз біршілік команда жарысты, бірінші орын аламыз. Ақберен алға. Ну что же, первый конкурс «Многоборье» обещает быть приинтереснейшим. И уж поверьте, это обещание будет выполнено! Судьи готовы. По свистку.
армысыздар, құрметті көрермендер, сонымен біз бүгін үшінші команданы ширек финалға өтетін үшінші команданы анықтайтын боламыз. Дәл қазір алаңда жасыл жейдеде Ақтөбе облысынан келіп отырған Ақберен командасы мен батыс Қазақстан облысынан келіп отырған Жайық құрамалары бақ сынасуда. Қазірге қос батыс облысынан келіп отырған команданың ойыны тартысты өтуде. Кімнің алға суырылып шығатынын дөп басып айту оңай емес әрине. Мінекей қызыл жейдедегі Жайық командасының 5-ші нөмірлі ойыншысы Сақинамен артқа қайтамын деп уақытын кетіруде. Ал оның қарсыласы болса Ақберендік. Ақберен командасының ойыншылары суырылып алға шығып кеткен секілді. Жанкүйерлерде қос командаға демеу беріп, дем беріп, қолдап, қолпаштап отыр. Әрине сын сағатта барлығына да оңай тимесі анық. Республикалық финалда барлығының да жеңіске жеткісі келеді. Жайық жағасынан келген ойыншылар сылбыр ойнауда сүреңсіз өнер көрсетуде деп айтуға болады. Ал жасыл жидедегі Ақтөбе облысынан келіп отырған Ақберен командасының ойыншылары тамаша ойын көрсетуде. Ғажап ойнап жатыр. Неке Ақберен командасының соңғы ойыншысы артқа қайтуда. Мария сызығын бірінші болып кесті. Ал Жайық жағасынан келген ұл-қыздарда әлде болса бір ойыншы бар. Ол мінекей 7-ші нөмірдегі қызымыз допты дөптегізді нысанаға енді Сақинан айналдырып отыр. Артқа қайтуы қажет. Мінекей аяңдап келіп мәре сызығында кесті. В конкурсе многоборья победу одержала команда Ақберен. 6 первых секунд ее копилки. Команда Ақберен. Заявка на победу. Заявка на победу! Перетягивая канат, не сдвинуть землю с орбиты. Вот задачка для наших команд. Силушки-то у них через край. Команда, внимание! Ал мінекі иықтары тоқпандай білекті де білімді балалар арқан тартысқа да келіп жетті. Ақберен мен Жайық арасындағы тартыс. Ақберен командасы арқанды өз аймақтарына бар күштермен тартып кіргізуде. Ал Жайық жағасынан келген ұлдар болса берлеріміз соңына дейін тырмысуда. Арқанды өз аймақтарына тартуда. Мінекей соңында тұрған 4-ші ойыншы бар күшін салып жатыр, алайда оның әріптестер 4-1 әріптесі әлдеқашан сызықты кесіп қойған болатын. Енді бар үміт 4-ші ойыншыда. Өйткені ол соңғы болып кірсе ғана Ақберен командасы жеңіске жетеді. Мінекей 4-ші нөмірлі ойыншы Жайық жағасынан келген барынша сызықтан аспауға бар күшін салып жатыр. Құлап, сүрініп жатыр. Өз бойына алды бүкіл ойынында. Әріптестер 4-1 әріптесі сызықтан кетіп қойған мінекей жатып алып тұрмысып, тұпыршып тұрып, артқа қайтуда. Бәрі келді. Бұл нағыз жеңіске деген жігер. Қолда барынша күресуде, соңына дейін күресуде. Мінекей төрешілерде бұны назарға алып ескеріп отыр. Бұл ойынша қазір басы назарда. Жатып алып әріптестерін кері қайтармақта. Мінекей сызықтан енді асайын десе
жеңіске деген жігер қой бұл қалайда болса. Бәрекелді, төртіншіден бірлі ойыншының ойнына барлығымыз тамсана қарап отырмыз. Мінекі, бәрекелді, артқа тартып алып көлетір мінекі. Жайық жағасынан келген ойыншыларда екіншіден ашылған секілді мінекі. Есе Тараз басын теңестірді. Теңестірді дегенде арқан қайтадан ортаға келді. Бұл тамаша ойын, ғажап ойын. Ақберен қолда тұрған жеңісті, уысында тұрған жеңісті жіберіп алды мекен. Уақыт көрсете жатар әрине. Бапкерлері өз нұсқауларын беруде. Командас шәкірттеріне ақберендіклердің енді шаруасын ашарлап баратыр. Шаршаған шығар. Бұл балаларда арқанда ақыры өз аймақтарына тарта алмады. Тартып еңгізе алмады. Мінекі жайық жағасынан келген ойыншылар өз аймақтарына тартуда. Арқан қайтадан ортаға ауысқан секілді ортаға кетіп бара жатыр. Дегенмен де қызыл жидедегі Батыс Қазақстан облысының командасы бірінен соң бірі алға ауысып арқанда өз аймақтарына тартып еңгізбекте. Бұндай шынымды айтсам, бұндай тартысты ойында мен чемпион жобасын әлі кездіктірген емеспін. Бұл бір есте қаларлық тарихи сәт болып отыр, құрметті көрермендер. Жанкерлерде бар қолдауларын көрсетіп жатыр. Мінекей. Енді басымдық Ақберен командасына өткен секілді. Себебі Жайықтың үш бірдей ойыншысы солардың аймағында жүр. Ал Жайықтықлер берілер емес, соңына дейін таласуда. Соңына дейін тыпыршып тұрып, тістеніп тұрып тіпті. Командаларына ұпай сыйламақ ниетте ұлдар. Ал қыздар болса өз балаларына сенімін білдіруде. Мінекі айғайлап, соңына дейін таласыңдар, берілмеңдер деп қолдау көрсетіп отыр. Кімнің жеңіске жететін біз әлі шеше алмаған секілдіміз. Сонымен кім жеңіске жетті? В конкурсе «Канат» по решению судейского корпуса ни одна из команд не победила. Объявляется боевая ничья! Мне кажется, здесь ничего не надо говорить. Вот это уж точно! Сильные, так сильные команды у нас сегодня! Дорогие друзья, рядом со мной находится Маргарита Мукашева, мастер спорта международного класса по легкой атлетике, участница Олимпийских игр в Лондоне и Рио-де-Жанейро. Здесь уже надо аплодировать. Двукратная чемпионка азиатских летних игр. Чемпионка 27-й летней всемирной универсиады. Дорогие друзья, ну и буквально пару слов. Маргарита, как вам наша игра?
Ну, страсти здесь разгораются нешуточные у вас. Конечно, такой накал. Очень интересно наблюдать за ребятами. Очень они сильные, ловкие. Трудно сказать, конечно, какая команда лидирует, потому что действительно они не хотят уступать друг другу. И видно их рвение к победе. Дорогие участники, вот сейчас в следующую эстафету врываемся гигантским колесом. И того гляди, там недалеко Олимпийские игры. Вперед к победе! Команды готовы по свистку. Я құрметті көрермендер, сонымен біздің төртінші сайысымызда басталды. Бұл алып дөңгелек деп аталады. Сайыс ережесі бойынша біріншіден екіншіліктеге ойыншылар алып дөңгелекпен жүгіріп өту қажет. Сосын кейін самокатпен қайтып эстафетаны басқа әріптестеріне беру керек. Неке алға жасыл жидедегі Ақберен командасы суырылып шықты. Олардан ілесіп жайық команда сарттарынан келе жатыр. Десе де Ақберенің мысы басым екені көрініп ақтыр. Ал бұның алдында болған сайыс әрине өте тартысты болған. Арқан тартыс, ешкім бір-біріне дес берме, ақыры ұпайды бөлісіп алған болатын. Бұндай оқиғалар біздің «Мен чемпион» жобасында ғана болып жатыр. Тарихи сәттерге куә болып отырмыз, құрметті көрермендер. Дәл қазір қос команда ойыншыларда жан берісіп, жан алысып, ақтер, көктер болып жарысып жатыр. Жасыл жидедегі Ақтөбе командасы асықпай, ақырын басып келіп, сайысты жалғастыруда. Ешкінге дес берер емес бұл құрама, бұл нағыз чемпиондардың сайысы. «Мен чемпион» жобасы солтүстік Қазақстан облысының әкімі Ерік Сұлтановтың бастамасымен және де Нұр Отан партиясының қолдауымен жүзеге асып отыр. Бұл республикалық финал. Республикалық финалда барлық өңірлерден келген командалар тыңғылықты дайындалған. Артқа шегінуге жол жоқ. Сол себепті алға деп атой салып, барынша тырмысып, тырысып, жеңісті қолдан шығармау қажет. Ширек финалға өтетін келесі команда кім екені белгісіз бізге. Дөп басып айту қиын. Барлығы соңғы сайысты ғана белгілі болады. Ал мінекей Ақберен командасының 13 нөмірлі ойыншысы дөңгелектің ішінде айналып, асықпай аяңдап келіп, самокатпен артқа қайтуда. Ал келесі бетте жайық жағасынан келген 8-ші нөмірлі ойыншы эстафетаны келесі әріптесіне берді. Ол болса алға ұзап кеткен Ақберен командасының ойыншысын қуып жетпек ниетте. Жылдам әрі қатесіз орындаса ол да мүмкін. Мінекей дегенмен де Ақберен командасы әрені алғашқы болып кесті. Конкурсы «Гигантское колесо». Победу одержала команда «Ақберен». Плюс 6 секунд. Плюс 6 секунд в копилке команды «Ақберен». Капитан команды «Ақберен» Куалыш Асет. Біздің капитанымыздың аты Қуаныш Әсет. Ол барлық жарыстардан жүлделі орын алған, сондықтан капитан болып сайладық. Ол және де баскетбол, волейбол сынды түрлі спорт түрлерімен айналысады. Ол мықты әрі күшті. Сол себепті біз оны топ басшымыз болып сайладық.
Акберин тобы алға, биіктерге самға. И его не менее заряженный на победу соперник, капитан команды «Жайх» Мурзабеков Айжарык. Айжарык Мурзабеков, ол спортқа ен жақын адам десек те болады. Он жылдамдығы бізден де қатты, сондықтан таңдады. Капитанымыз көнесе жүгірумен, күреспен айналысады. Тағы басқа спорттарға өте жақын. Жайық алған, жайық қалма. Бывало, тянешь за собой капитана соперника в конкурсе тягач и думаешь, а я утюг выключил. Вот в этот момент главное не трогнуть. Все понятно. Готовы? Сонымен құрметті көрермендер, жанкерлердің дәлебесін қоздырған мен чемпион жобасының капитандар сайысы да басталып кетті. Мінекей жасыл жегеде Ақберен командасының капитаны Әсет Қуаныш, ал оның қарсыласы Мурзабеков Айжарық. Мінекей бас өреші Михаил Дедов қос көшбашыны дайындап жатыр, ережен түсірді, ысқырығын шалды, және де бірден Әсет тырмысып тапаршып командасына ұпай сыйлады. По списку. Жанкерлер барлығын қолдап отыр. Қос команданда қолдауда. Неге Әсет тағы екінші мәрте. Подожди, бувайся нормально, обулся. Бағананы жерге ұрды. По свистку. 2-0. Есеп 2-0. Стоим. Ақберен командасының капитаны Әсет Қуаныштың пайдасына. Ал Мурзабеков Айжарық болса, бар күшін салуда дегенмен де салмағы жеңіл болғасын ба? Қарсыласыныка әлдеқайда ауыр екені анық, белгілі. Сол себепті тарта алмай жатыр. Неке ортада екеу тұрып қалды, сол себепті төреші ойын тоқтатты. Травму получил у него, ну да. Замена. Травму получил. По сигналу будет. По сигналу. Стоим. Пока ал, стоим. Құрметті көрермендер, Жайық командасында Айжарық Мурзабеков жарақат алып қалса, оны басқа салмастырған болатын. Алайда ол да өз командасына ұпай сыйлай алмады. Үш раундта да Әсет Қуаныш жеңіске жетіп, Ақберен командасының айқындығын басымдай түсті. Бәрекелді. Конкурсы тягач. Победу одержал капитан команды Ақберен. 6 секунд. Нелегкий конкурс, нелегка и победа, ведь это республиканская серия игр «Я чемпион!» Қарсыластар өте мықты, жақсы, күшті екендері білініп тұр. Қиын, оларды жақсы дайындалып келген, жақсы ойын болады. Море волнуется раз, море волнуется два, море волнуется три, но наши команды вообще не волнуются перед финальной эстафетой. Финальная эстафета. Уақыт сырғып өтті, мінекей біз соңғы 5-ші эстафетаға да келіп жеттік. Оны ең әуелі Ақберен командасы бастады. Өйткені бұл команданың ұпайы қарсылас командаға қарағанда әлдеқайда көбірек, сол себепті ереже шарты осындай. Әлемне дегенше Жайық жағасынан келген батыс қазақстандық ойыншыларда жарыс жолына шықты. 7-ші нөмірлі ойыншы самокатпен жәшіктерді айналып барып, эстафетаны келесі әріптесіне табыстады.
Ал Ақтөбе облысынан келген Ақберен командасы болса, басымдықтарын айқындай түсіп, келе жатқан еді, мінекей. Қалс роликпен шыққан команда капитаны қателікке бой алдырып, уақытын біраз жоғалтып алған секілді. Жарыс жолына жасыл жидедегі Ақберен командасының қос бұрымдысы шықты. Самокат скейтбордпен кеудеге жатып, жәшке айналып өтіп келе жатып, құлап та қалды. Бұл сайыста ептілік пен жылдамдық басты міндет, басты рөлді атқарады. Сол себепті тырмысып-тырысып барлығын мұқият орындау қажет. Себебі қателіктерге ұпай кемейді. Неке жанкүйерлерге өз командалардың қызу қолдауда, алдарына жан салмай таласып жатқан жарыс жолындағы қос команда да бір-біріне дес берер емес. Мінекей жайық жағасынан келген команда бұл сәтте қателікке бойылдырма белгісіз, өйткені бір-бірін арқалап өту керек, арқалап шығу керек еді. Қайсынікі дұрыс, қайсынікі бұрыс екенін төрешілер шешетін болады. Мінекей жасыл жидедегі өмір екінші қызымыз Сақинамен айналып жүр. Айналып жүріп, жүгіріп барып, артқа қайтып бара жатыр. Ал қызыл жидедегі жайық командасы болса, бір-бірін арқалап келіп, сұрынып құлады. Жарақат алған жоқ секілді. Барлығы дұрыс ау дейм. Ай, әттеген ай. Алда келе жатқан Ақберен командасы төртінші нөмірлі ойыншы қателікке бой алдырып артта қалып қойды. Дегенмен де әлде талас жалғасуда. Кімнің мәресі бірінші кесетінің қазір анықтайтын боламыз. Иә, Ақберен командасы мәресіздігін алғашқы болып кесті. Жайық жағасынан келген ұл-қыздар болса енді ғана мәресіздігін кесті. Ойын аяқталды. Команда Ақберен, дорогие друзья, они были быстрее, они были сильнее, они были выше. Это мое субъективное мнение. Дальше нам все расскажет наша судейская коллегия. Но пока, ребят, настроение как? Хорошо! Хорошо? Точно хорошо? Да! Как вы считаете, вы победили? Да! Точно да! Да! Звезду я чемпион. Получает Мырзабеков Айбатыр. Ал бүгін ойының жұлдызы жайық командасының ойыншысы Айбатыр Мырзабеков атанды. А победа в сегодняшней игре заслуженно получает команда Ақберен. 1/4 для Ақберена. Это уже реальность. Реальность. Я чемпион! Чемпионами просто так не рождаются. Чемпионами становятся. Нами движет не жажда прославиться, нами движет желание познакомиться, нами движет желание быть здоровыми, нами движет желание быть ловкими. Мы поможем стране победами новыми, мы поднимем страну победами громкими. Я чемпион, это наша песня. Я чемпион, мы одна команда. Я чемпион, мы сегодня вместе. Я чемпион, нам другого не надо. Я чемпион, это наша песня. Я чемпион, мы одна команда. Я чемпион, мы сегодня вместе. Я чемпион. Наш девиз просто так не сидеть на месте. Наш девиз не сдаваться на волю судеб. Наш девиз мы команда, мы вместе. По-другому теперь уже точно не будет. По большому счету нам даже не важно, кто сегодня окажется на пьедестале. Мы
боролись честно, боролись отважно. Мы огромной дружной командой стали. Я чемпион, это наша песня. Я чемпион, мы одна команда. Я чемпион, мы сегодня вместе. Я чемпион, нам другого не надо. Я чемпион, это наша песня. Я чемпион, мы одна команда. Я чемпион, мы сегодня вместе. Я чемпион, нам другого не надо. Мен қарсыластарыма сәттілік тілеймін. Сендер өз ойындарыңыз жең, біз сіздер жеңеміз.